Біздің бауырларымыз неге шетелдің ғалымдарын тыңдайды біріншіден? Өйткені оларға біздің имамдарда білім жоқ деген бір не таратылғанда бір ілім мекенге байланысты емес та. Яғни егер неге мекенге байланысты болатын болса, Сирияны қайда қалдырамыз? Сирияда да мысалға қандай білім ордасы болған еді? Қаншама ғұламалар шыққан еді ол жерден? Yani ұлтқа байланысты десек, онда біз де айта аламыз. Мысалға пайғамбарымыздың хадисінде келеді, егер де ілім басқа бір планетада болатын болса, оған парсылар қол жеткізер еді деген бар. Мысалға. Құраннан кейінгі ұлы кітаптар, хадистер жинағын қарайтын болсақ, ол жерде арабтарды кезіктірмейсің да. Мына Бухариді алыңыз. Насаи, Термизи бар, Орта Азиядан шыққан ғалымдар да. Демек, ол жаңағы мекенге, ұлтқа байланысты дүние емес та. Ол ілім егер Құран мен сүннетке сәйкес келсе болды. Бізде қазақта сөз бар ғой, жылтырағанның бәрі алтын емес деп. Ол жаққа барғаннан кейін ой пәленше шейх дейді да, сөйтіп соның уағыздарын тыңдап, соның насихатына еріп кетіп жатады. Сол үшін ең біріншіден осы жақтан бір фундамент қойып алу керек та. Сол үшін біз алданбауымыз керек та. Яғни Сауд Арабиясы екен деп кейбіреулері ол сол Сауд Арабиясы Мекке ғой дейді да. Хадистерде Мекке мен Мәдинаға адасушылық кірмейді деп айтылмаған. Хадисте дәжжал кірмейді деп айтылған. Сол себепті біз алданбауымыз керек та.